Сәлем, достар! Бүгін сіздермен сүзбелі бәліш творожный пирог дайындаймыз. Ең алдымен 75 грамм сары май, 150 грамм ұн, 30 грамм қант және жарты шайға қопсытқышты бір табаға салып, қолымызбен жақсылап, бір келкі болғанша ұнтақтаймыз. Ұнтақ тәрізді қамырымыздың 3-ден 1 бөлігін диаметрі 24 сантиметр болатын формаға бір келкі етіп, сеуіп шығамыз. Сүзбелі салмасын дайындау үшін 4 жұмыртқа, 180 грамм қант, 500 грамм сүзбені блендерге салып, бір келкі етіп араластырамыз. Егер сізде погружной блендер болса, соны қолдансаңыз болады. Ал егер мүлдем блендеріңіз жоқ болса, сүзбені сеткадан өткізіп алыңыз. Сүзбелі салманы есіп болған соң, 2 ас қасық қаймақ қосамыз. Сүзбелі салманы алдын ала дайындап қойған қамырдың үстіне байқап құйып, қалған қамырымызды үстіне бір келкі етіп сеуіп шығамыз. Бәлішті 200 градус температурада 35-40 минут пісіреміз. Формадан суығаннан кейін ғана шығарамыз. Пирог өте нәзік, жұмсақ, дәмді болып шығады. Сіздер де осы рецепт бойынша дайындап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет!